Аурудың алдын алуға көмектесетін 9 жеміс-жидек. Үнемі осы жемістерді жеп жүріңіз. Олар сізді Альцгеймер, рактан және инфаркттен сақтайды. Эксперттердің айтуынша жемістер ишемиялық аурудың алдын алуға көмектеседі. Сонымен қатар, артық салмақтан арылып, ас қорыту жүйесінің жақсаруына ықпал етеді. Бірінші лимон. Лимон құрамында С дәрумені, лимон қышқылы және флавоноид бар. Соңғы аталған антиоксидант жүрек қан тамыр ауруы ракының алдын алатындардың бірі болып табылады. Лимон әдетте жүрекке өте пайдалы. Холестерин деңгейін және қан қысымын түсіреді. Сонымен қатар, лимон қышқылы несептас ауруынан да айығуға көмектеседі екен. Екінші апельсин. Орташа бір апельсиннің құрамында күнделікті тұтыну керек. С витаминінің 139% және жасұнықтың 20% болады. Сонымен қатар, апельсинде тиамин және фолий қышқылы бар. Үшінші банан. Бір бананның өзінде күнделікті нормадағы калийдің 23% болады. Бұл минерал жүректің жақсы жұмыс істеуіне көмектеседі. Егер калий аз болса, онда ишемиялық аурудың туындауы 49%-ға дейін ұлғаяды. Сонымен қатар, несептас ауруы, гипертония, қан қысымының көтерілуі, остеопороздың арту қаупі де бар. Бананның құрамында қан құрамындағы қанттың бір қалыпты ұстау үшін көмектесетін көмірсулар мен пектин бар. Банан ең мықты қорек болып табылатын жемістің бірі. Сондықтан бананды жаттығу алдында жесеңіз пайдалы. Төртінші ананас. С витамині бойынша рекорд орнататын жемістердің бірі бұл ананас. Бір порциясының өзінде күнделікті тұтыну керек 67% дәрумен бар. Тағы да ананас құрамында марганец және бромелайн болады. Бесінші алма. Алманың құрамында өте көп жасұнық, калий, С және К дәрумендері бар. К дәрумені сүйектің дамуына жақсы әсер етеді. Антиоксиданттар жүрек жұмысын қалыпқа келтіріп, диабеттің асқынуынан, рак және Альцгеймер ауруынан сақтайды. Алманың құрамында пектин де көп. Алма біздің миымызға өте пайдалы. Алтыншы анар. Анардың басты күші антиоксиданттарында. Олар жасушаның ерте қартаюынан сақтап, асқынудың алдын алады. Зерттеу жұмыстары анардың қан қысымын түсіретінін айтады. Анар шырыны әсіресе қарттарға өте пайдалы. Ол есте сақтау қабілетін жақсартады. Жетінші құлпынай. Жай ғана бір құлпынайдың құрамында күнделікті тұтыну керек С витаминінің 18% және калий мен жасұнықтың 1% болады. Құлпынайдың құрамында жүрекке пайдалы өте көп антиоксиданттар бар. Құрамында антиоксиданттардың арқасында әйелдерде болатын инфаркттың 30%-ның бетін қайтарады. Басқа жидектер секілді, құлпынайда қан қысымын және холестерин деңгейін түсіреді. Сегізінші жүзім. Жүзімнің қабығында және сүйектерінде полифенол өте көп. Жүзімнің сығындысы қан қысымын түсіреді. Егер жүзімді немесе мейізді аптасына 3 рет жеп тұрсаңыз, қан диабетіне шалдығу қаупінен сақтайды. Жүзім шырыны миға да пайдалы. Тоғызыншы, соңғысы шие. Шиенің құрамында калий, С витамині мен жасұнық көп болады. Сонымен қатар бұл жидекте мелатонин бар. Бұл гормон миымызға дереу ұйықтау керек деп сигнал жібереді. Осылайша шие ұйқысыздықтан арылуға көмектесетін бірден-бір жидек болып табылады. Ал сіз осы аталған жеміс жидектердің ішінен қайсысын көп жейсіз?